Ал кеттік жігіттер, біз қазір командаға апгрейд жасайтын боламыз. Бірінші бізде қазір маскарон алып алайық, 2 маскаронны тез алып алайық. Содан кейін қазір пактар ашатын боламыз. Пик та бар, былай айтқанда пикті де ашамыз. 12 000 жетон соң арнайы жинақ қойдым. Қазір осыны ашып алайық бірінші. Бірінші маскаронын алдық. Енді қазір екіншісін тезірек алып алсақ, ары қарай команданы мықтылап, осы маскарон арқылы командада ойыншыларды көтереміз. Бірінші пиктан бір нормальный ойыншы ұстасақ, егер билет түсіп жатса, аяқ асты билет түссе, онда нормальный ойыншы ұстауға, былай айтқанда шанс көп бізде. Кеттік, тағы да бір маскарон алдық, міне екіншісін. Ал енді біз келесі командаға өтіп кетейік. Командадан өтіп бірінші қарап алайық, қай ойыншылар слаби болып тұр. Бұл жақта енді ойыншылардың көбісі слаби, енді бұл екінші аккаунт. Бұл жақта Сака ғана топ деп айта аламыз. Сака и Рэмзи жақсы. Қалғандары негізі орташа ойыншылар, бұл айтқанда нормальды ойыншылар десем болады. Кеттік, ал бізде келесі доп времядан бастаймыз. 12.500-ден әрине. 4.000-дан бастаймыз, яғни 12.000 жетонға. Біріншісі, біріншіде сразу билет қошықтар, қарасыңдаршы. Зоре. Билетті әрине аламыз. Екіншісін ашамыз, сразу. Екіншісінен кім түсетін көрейік. Қайттан түсті, мане бұйырып тұрған ойыншы екен. Қайттан 95 жаңағы центральный защитник түсті, бұл айтқанда. Ал үшінші рет ашып көрейік енді. Үшінші рет кім түседі? Енді бұл жақта слаби болып қалды. Пушкаш саламыз әрине. 4,5 лямға обменге тығамыз. Кеттік, бізде келесі әрине билетті ашамыз. Билетті алып алайық. Волкаутмен көріп. Волкаут әрине сәл-сәл загрузка отыр, өйткені бұның ашылғанына енді отыр, бұл айтқанда. Франция центральный защитник Салиба десе, Салиба емес, бірақ Зезе бізге түскен. Зезе деген ойыншы. Красный билетті алып, қазір енді билетті ашып жіберейік сразу. Қазір билетке өтейік. Ал кеттік, билетті ашып көрейік еншіктер. Нормально ойыншы түсем екен. Ал кетті. Болмай қалды осы жол. Мен бір нормально ойыншы түсем деп ойлап қоямын, таңғалайын отыр менден. Әрине самикті аламыз. Самик бізге керек бұл жақта. Қазір самикқа еще біз ашып көрсек болады, я. Билет түсіретін тағы бір жер бар бізде. Билет түсіруге шанс бар тағы да. Бұл айтқанда. Қазір сол арқылы енді 1000 самик арқылы қазір 200-ден 5 ашып көреміз, яғни. Біріншісін ашып көрейік. Бірінші бізде Гаринча. 4,5 лям, бұл айтқанда. Гаринчаны алып 4,5 лямға тығамыз. Келесі 95. Жақсы, әдемі, бұл да 10 лям. 10 лямға қазір обменге тықсақ болады. Үшінші бізде. Үшіншісінде Золла деген. Бұл жолы слаби болды енді. Бұл жолы енді слаби. Төртіншісін ашып көрейік. Төртіншісінде қандай болды екен? Бұл да соның төртіншісі сәлсі слаби болып қалды. Ал соңғысын енді тактикамен көрейік. Тактикамен басып. Ал кетті жіктер. Хорош. Мәне билет түсті. Онай. Тактикамен түсіріп алсың соңында. Соңында түсіп кетті бәрібірде. Кеттік, ал енді билет, тағы бір билет ашамыз. Тағы бір билет ашамыз қазір. Дайындалыңдар жіктер. Волкаут, Франция. Пызы, әрине ол кім? Біздің 95-лік защитник әрине. Кеттік, ал енді бір билетті ашып жіберейік сразу, Бір билетті ашайық сразу. Қазір өтіп. Ал кеттік, бірінші билеттен не түседі екен? Мына жерде Мусиала түсті, мане. Ана составқа біздің керек қой, как раз бізге Мусиаланы алу керек.
О май гад, қазір составқа бір көріп қайтайықшы. Точно керек па бізге? Ай, ыңғайсыз келіп қалады екен, бірақ сопник бар екен бізде. Біз сопникті артқа қойсақ болады. Я сопникті Нестаның орнына қойсақ болады. Нестаның орнына. Сөйтіп алдыға қазір Мусиаланы қоямыз әрине. Ё-мое, Мусиала, камон. Мусиала, камон. Кеттік, ал Мусиаланы алып қазір сразу сапқа қоямыз. Маскароны не үшін алдым десем, осы Мусиаланы көтеру үшін алып болған. Зор болды. Қазір Мусиаланы екі рангқа көтереміз, былай айтқанда. И общыға апгрейд болады деп ойдам мен қазір. Кетті ал Германия. Сап. Әрине ол Баварияның ойыншысы. Мусиала. Енді келесі бізде қазір бұл Мусиаланы бізге ранг көтеруік қазір енді барып. Бірінші орнына қойық. По позицияға қой жөрейік. Міне қойды. Енді біз ранкін беріп жіберсек. Екі ранкқа әрине көтер аламыз бұны. Біріншісі жасыл ранкқа көтердік. Енді келесі біз көк ранкқа беріп тастаймыз. Зор. Енді біз қазір бұған енді дриблинг береміз, я. Дриблинг Мусиалада топ болу үшін дриблингті көбейтеміз. Кеттік. Енді біз қазір былай айтқанда составты жөндеу керек болады. Яғни апгрейд жасаймыз. Қазір 101 бізде. Енді бұйырса қазір 105 или 104-ке көтеріп қалуы мүмкін. Сондықтан мен қазір ойыншыларды сататындарын сатып, обменге тығатындарын тығып, былай айтқанда нормальный бір ойыншылар сатып алу керек. Бірінші обменге тығып алайық, міне өсіп тез-тез. 10 лямға екеуін тығып жіберейік, былай айтқанда. 20 лям қалтада, былай айтқанда 20 лям плюс. 20 лямды алдық. Енді біз вратар таңдайық, былай айтқанда. Вратар алуға қазір бізде шанс бар, яғни ақшамыз жетеді. Бізде қазір 150 лям бар, былай айтқанда. Матеус или Ремзел деп ойлап тұр мен өзім. Бірақ бір қарап қойдым да, енді Ремзелді алған дұрыс сияқты деп ойладым да. Ремзелді аламыз деп шештім енді, былай айтқанда. Ремзелді қазір енді 3-ке көтеріп алсақ, 2-ке или 2-ке көтеріп алсақ дұрыс па деп қоймайды, 3-ке. Қазір көреміз. 3 дұрыс сияқты, өйткені 3-те 10 миллион екен ар жағы. 3-ке көтеріп бірақ алайық. Сразу түседі деп ойдам мен. Еще маған правый защитник керек. Правый защитникқа мен. Правый защитаға әрине Уан-Бисаканы дұрыс деп ұйғардым. Енді былай айтқанда опшы да жақсы. Рангпен көтеріп былай айтқанда алып алсам болады. Бір рангқа или екі рангқа көтеріп алсақ болады қазір. Міне Ремзел түсті бізде. Ремзелді барып қоямыз сразу. Составқа барып. Уже бізде 2 плюс апгрейд, қараңдар. Уже 2 плюс апгрейд, әрине 103 болдық, 103. Әдемі. Неркені 3-ке көтеріп шықсақ енді. Енді қазір бізге правиді қойсақ 105 или 104-ке көтерілеміз. Ал кетті көрейік. Міне Уан-Бисака бізде 2 рангпен түсті әрине. Мен оны 2 рангпен алдым енді, яғни 1 рангпен алмай қойын дедім да. Ал қараңдар енді, міне 104 опшы жігіттер. Зор болды сасап айтқанда. Енді тренировкасын беріп жіберсем болды ары қарай. Жігіттер, келесі видео бұйырса енді 3 күннен шығады. Подписка жасап, лайк басып, тіркеліп қойыңдар арнаға. Қолдап жүріңдер жігіттер, қолдап жүрсіңдер, күнде видео шығады.